Армысыздар, басты ақпараттық арнаның эфирінде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Польша Республикасы президентмен телефон арқылы сөйлесті. Анджей Дуда Нұрсұлтан Назарбаевтың президенттік өкілеттігін тоқтату туралы шешімнің тарихи мәні бар екенін атап өтті. Сонда ұлт көшбасшысының заманауи Қазақстанды қалыптастыру мен дамыту ісіндегі рөлін жоғары бағалап, достық пен сенімге негізделген Қазақстан-Польша ынтымақтастығын жемісті ілгерілетуге зор еңбек сіңірген үшін алғыс айтты. Польша президенті елбасыға мықты денсаулық алдағы қызметіне табыс тіледі. Сөз соңында Нұрсұлтан Назарбаев пен Анджей Дуда тұрақты байланыстарын жалғастыра беруге уағдаласты. Сондай-ақ елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Түркия Республикасының бұрынғы президенті Абдулла Гүлмен де телефон арқылы сөйлесті. Әңгіме барысында Абдулла Гүл Нұрсұлтан Назарбаевтың әлемдік деңгейдегі беделді саясаткер, әрі тәуелсіз Қазақстанның егемендігін бекемдеп, аймақтағы көшбасшы ел ретінде қалыптасуына өлшеусіз үлес қосқан мемлекет қайраткері екендігін атап өтті. Абдулла Гүл елбасына зор денсаулық және алдағы қызметіне табыс тіледі. Сондай-ақ Нұрсұлтан Назарбаев пен Абдулла Гүл бір-бірін Наурыз мейрамымен құттықтады. Атап өтейік, телефон арқылы сөйлесуге түрік жағы бастамашы болды. Сондай-ақ бүгін Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасының шешімімен Айдос Ыдырысұлы Үкібай елбасының баспасөз хатшысы болып тағайындалды. Қазақ елі тағы бір тарихи кезеңге аяқ басты. Тәуелсіздігін алған аз уақытта бағыт-бағдарын айқындап, іргесін бекемдеген мемлекет шар тарапта аузына қаратып, үлкен мінберлерден сөз алды. Арқа төсіне астанасын салып, атағы алысқа кетті. Сән мен салтанаты келісті елорда Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың қажыр қайраты көрегенді мен өршілдігінің жемісі. Сол себепті президент бастап, халқы қолдап елорданы Нұрсұлтан деп атады. Осыған орай бүгін демократиялық күштердің Қазақстан 2050 жалпыұлттық коалициясы халыққа арналған үндеуін жария етті. Елдегі ірі саяси ұйымның өкілдері елорданың тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың есімімен аталғанына риза. Тақырыпты Қорған Төреқожа сабақтасын. Демократиялық күштердің Қазақстан 2050 жалпы ұлттық коалициясы 6,5 миллион қазақстандықтың мүддесін біріктіреді. Салмақты ұйым бүгін кезекті отырысы өтті. Саяси партиялардың жетекшілері һәм мүшелері дөңгелек үстел басында кездесті. Кездесті де кең отырып кеңесті. Әңгімеге арқау болған тарихи тақырып. Елордаға елбасының есімін беру бойынша қабылданған шешім қаузалды, өте орынды. Партиялардың өкілдері осындай пайымда. Себебі Қазақстан халқы үшін елбасының есімі қашанда мемлекеттілік, егемендік және тәуелсіздік сияқты аса маңызды құндылықтармен бір қатарда тұрады. Қазірдің өзінде еліміздің тұңғыш президентінің есімі тәуелсіз мемлекетіміздің негізін қалаушы, барлық реформалардың авторы, әлемдік деңгейдегі саясаткер ретінде тарихымызға алтын әріптермен жазылатыны сөзсіз. Тарихи мәні өз алдына, басқалаға тұңғыш президенттің есімін беру экономикалық тұрғыдан да маңызды. Нұрсұлтан десе Қазақстан дейді, Қазақстан десе Нұрсұлтан туралы әр уақытта да өте үлкен құрметпенен дүниежүзінде әлемде аталады. Болашақта Нұрсұлтанның атымен аталған қалаға бүткіл әлемдегі инвесторлар да, әлемдегі барлық мемлекет басшылары да осы қалаға, осы астанаға, осы мемлекетке қалай жатқан кезде инвестиция тартуға, инвестиция салуға, бірлесіп тірлік жасауға, экономиканы бірлесіп көтеруге, болашақта әлемдегі бүткіл дағдарыстарды бірлесіп жеңуге әрекет жасайтын ешқандай дау жоқ қой деп есептеймін. Ақжолдықтардың пікірінше елбасы мен елорда егіз ұғым. Бас қаланың бас архитекторы да өзі тұңғыш президент арқадағы шағын шаһарды санаулы уақытта әлемнің назары ауған Астанаға айналдыра білді. Ал егер осы Астана Алматыдан осы елорда қазіргі елордаға ауыспағанда не болар еді? Целиноград қаласы солтүстіктегі суық бір қала ретінде табиғи орайда саяси орайда суық қала ретінде шетелдің мемлекет тілінде сөйлейтін ғана қала ретінде қала береді. Бірақ тәуелсіз қазақ елінің елбасымыздың тапсырмасымен үкіметі де парламенті де тек қазақ тілінде сөйлей бастаған астанасы болмас еді. Бұл жолда
елбасымыздың еңбегі ересен. Партия өкілдері Ақ жол партиясы қолдайды. Бұған дейін де бас қалаға елбасының есімін беру керектігі айтылып еді. Бірақ мемлекет басшысы болып тұрған кезде Нұрсұлтан Назарбаев бұл ұсынысты тоқтатты. Енді уақыты келді. Бірлік партиясы төрағасының ойы бұл. Жаңа келген президенттің бірінші указы осы қаланың атын Нұрсұлтан деп атауға деген жазған указы. Депутаттар өзіміздің қоғам көбінесе 80%-дан астамы мақұл деп жатыр. Себебі жақсылыққа тез үйреніп кетеді адам баласы. Мысалы, сіздер жастар білмейсіздер қалай болған, білмей ақ та қойыңыздар қандай қиын болған. Міне сол кісінің арқасында осындай бүкіл дүниеге мақтанатындай Қазақстанымызда тұрып жатырмыз. Елдегі іскер топ өкілдері де тарихи шешімді қолдайды. Себебі қазақ ел егемендігін алған тұста бизнес жасап жүргендер өте аз еді. 30 жылға толар толмас уақыттың ішінде кәсіпкерлеріміздің саны 1,5 миллионнан асты. Бұл орайда елбасының еңбегі ерен дейді ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы. 98 жылдары 5 айлай айлық болмаған жағдай болды. Жаңағы жоспарлы күн құлады, жай күн қайыққа тұрған жоқ. Оны оңтүстіктерде Өзбекстанмен газ алмай қалдық та далада үлкен этажды үйлер далада тамақ пісіріп ішті. Бірақ бәріміз сендік, елбасымыз жол көрсетіп отыр. Шыдаңдар деп, ел бекем болыңдар деп, біз қолымызға еңдігіміз алдық деді. Сондықтан осының бәрін ұмытпауымыз керек жас буындарға. Бізде 4 мәселе бар. Бәріміз біріктіріп отырған ол егеменді Қазақстан, ол елордамыз, ол біздің ауызбіршілігіміз, 4-ші елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев. Сондықтан осы біріктікпен, осы жолмен алға жылжиық, біз барлық шешімді қолдаймыз. Жалпы ұлттық коалиция өкілдері президенттің шешімін қолдады. Ел тұрғындарын да бір адамдай құптауға шақырды. Бұл тұрғыда арнайы үндеу жария етті. Қорған Төреқожа, Арман Ақшабаев, Ділмұрат Сейдаханов, Хабар 24. Қазақстан соңғы 30 жылда ғасырға бергісіз белестерді бағындырды. Бұл елдегі ішкі тұрақтылық пен тыныштықты ұйыстырып, елді басқара білген тұлғаның арқасы. Сондықтан да ел орданы Нұрсұлтан деп атауды ірі өндіріс пен фабрика жұмысшылары қолдайды. Шығыстағы металлургия өндірісінің жүрегі саналатын бұл зауыттағы жұмысшылардың көңілгүйі көтеріңкі. Кәсіпорынның арнайы алаңқайына жиналып Наурыз мейрамын тойлап жатыр. Ал жергілікті өнер жұлдыздар әнмен жыр төкті. Металлургтер үшін елбасы есімі ерекше. 20 мыңнан астам адам еңбек ететін ұжым Нұрсұлтан Назарбаевтың есімін елордаға беруді қолдап отыр. Кәсіпорын жыл сайын мыс пен мырыш және сирек кездесетін металдың 1 миллион тоннадан астамын шетелге экспорттайды. Өндірістің мұндай қарқынға жетуін қазіргі жұмысшылар үнемі елбасының бақылауында болғанымен байланыстырады. Біз металлургтар елорданың атын Нұрсұлтан деп аталуын жан-жақты қолдаймыз. Тұңғыш президентке алғысымызды осылай білдіруіміз керек. Шетелде болғанда және ол елдегі әріптестеріміз біздің елге келгенде Қазақстан туралы сөз болғанда елбасымыз Нұрсұлтанмен байланыстырады. Жасасын Қазақстан! Шымкенттің орталық ипподромына жиналған 20 мыңнан астам тұрғын өз қолдауларын осылай білдірді. Бұл күні орталық Атшабарда халықаралық ашық аспан фестивалі өтті. Шымқаланы танымал әншілер әнге бөледі, ал концерттің соңғы мерекелік отшашуға ұласты. Мен бұл шараға арнайы шаһар халқын құттықтауға келдім. Фестиваль халықаралық деңгейде өтіп жатыр. Біз алдағы уақытта Шымкентті әуе шарларының астанасы ретінде көргіміз келеді. Себебі келесі жылы Шымшаһар тәуелсіз мемлекеттер достастығының мәдени астанасы атанады. Азат елдің астанасы Нұрсұлтан, мұнайлы өңір жастары осылай қолдап жатыр. Атырау облысында бүгінде 28 мыңнан астам жас тұрады. Бүгін олардың 2 мыңнан астамы арнайы сарайға жиналып, елордаға тұңғыш президент атын беруді қолдап пікірлерін білдірді. Ал елімізге танымал өнер жұлдыздар әннен шашу шашты. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев
көшбасшылығымен, көрегенділігімен, ерен еңбегімен еліміздің бағына біткен нар тұлға деп айтсақ, артық айтпас едік. Еліміздің жүрегі болған Астананы Нұрсұлтан шаһарына ауыстыру дұрыс шешім деп ойлаймын. Себебі жастардың қолдауы көшбасшы. Елорда әр ұлт пен ұлыстың ұйысқан жері. Бұл тұрғыда Нұрсұлтан қаласында әлемдік саясатқа әсер ететін түрлі шешімдердің қабылдануы баршаға үлгі. Бұл Ақтөбедегі достық үйінде бас қосқан ассамблея мүшелерінің пікірі. Қоғамдық институт өкілдері елбасын елорданың негізгі сәулетшісі санайды. Сондықтан бас қаланың Нұрсұлтан аталуы дұрыс шешім. Екі буынның мағынасы нұр аспаннан түсіп тұрған. Алланың нұры жаусын деген, анау араб тілінен болса да, парс тілінен болса да, мынау түркі тілдес болса да, бәріне түсінікті. Султан деген билікті болып тұрсын деген мағына ғой. Астананың атауы, одан кейін осылай аталуында мен қарама-қайшы біздің халқыма, дәстүрімізге, дінімізге, тілімізге қарсы қайырма-қайшы кетіп тұрған ештеңе жоқ деп түсінемін. Ертіс өңірінің металлургтер мен мұнайшылар елорда мен елбасы егіз ұғым деп біледі. Бүгін бас қаланы Нұрсұлтан деп атауды қолдаған электролиз зауытының мыңға жуық еңбеккері арнайы шар өткізді. Бұл өндірістің негізін қалауға тұңғыш президенттің өзі де қатысқан. Сондықтан зауыт жұмысшылары елбасының еңбегін ұмытпақ емес. Буквально 10 лет тому назад. 10 жыл бұрын баршамыздың арманымыз орындалды. Павлодар жерінде гилоземнен алюминий өндіріле бастады. Бұл тұңғыш президентіміздің де арманы еді. Бүгінде жазық далада бой көтерген зауытта 2,5 мың адам табысты еңбек етуде. Олардың басым бөлігі жалынды жастар. Біз елбасына ризамыз. Елорда атауының Нұрсұлтан деп өзгертілгенін дұрыс шешім деп білеміз. Еліміздің әр өңірінде ұлыстың ұлы күні әлі тойланып жатыр. Осы мерекеге жиналған ел жұрттың көбі елбасының есімін елордамен байланыстыратынын айтып жүр. Аймақтағы тілшілердің қолдауымен Олжас Керейхан, Хабар 24. Тараздық жұртшылық елорданың Нұрсұлтан болып аталуына бір ауыздан қолдау білдірді. Бүгін облыс орталығында осы бағытта бірнеше мәдени көпшілік іс-шара ұйымдастырылды. Шаһардың әр бөлігінде мыңнан аса адам шығып өз пікірлерін айтты. Теміржолшылар, химия саласының мамандары жиналып тарихи шешімді қуаттайтындықтарын жеткізді. Олар Астана атауын Нұрсұлтан деп өзгерту елбасының ерен еңбегіне лайықты құрмет әрі еліміздің тұңғыш президентінің саяси бағыты сабақтастығының кепілі деп біледі. Ал жергілікті жастар форум ұйымдастырып үндеу қабылдады. Олар Нұрсұлтан қаласын дүниежүзіне танытып әлемдік брендке айналдыруды көздеп отыр. Бұл еліміздің алдағы уақытта болашақ ұрпақ осы Нұрсұлтан Әбішұлын біліп, тарихта еңбегі сіңген осында ұлы тұлға қазақ елінде болғанын білу керек бізден кейінгі ұрпақ. Және де оны ешқашанда біз ұмытпау керекпіз. Біз зауыт жастары осынау тарихи сәтті, маңызды сәтті толыққанды қолдаймыз. Ол үлкен сый құрмет, тарихи маңызды сәт және де көшбасшыға деген үлкен құрмет болып табылады. Бүгінгі жастарымыз сол елбасының қамқорлық саясатын түсіне біле, сол біздің елордамыз Астана қаласын Нұрсұлтан қаласына ауыстыруға толық өздері дауыс беріп, өздері соны қолдап, бүгінгі біздің шараның аяғында осы біздің Жамбыл облысының жастарына арналған арнайы үндеу қабылдап отыр. Бүгін елорданың Нұрсұлтан болып өзгеруін қолдаған 2000-ға жуық маңғыстаулық Ақтаудағы ең үлкен спорт кешенінде бас қосты. Аймақ жастары тұңғыш президентке деген құрметтерін «Біз елбасымен біргеміз» атты театрландырылған қойылым арқылы жеткізді. Қойылымға 300 белсенді жас қатысты. Айтулы шараға өлкенің өнерпаздары да үн қосты. Туған ел, Қазақстан, атамекен туралы әндер шырқалды. Ал ақындар елбасының ерен еңбектері жайлы жазылған арнауларын оқыды. Өз пікірін білдіруге келгендердің қатарында мұнайшылар, зауыт жұмысшылары, студенттер, жас мамандар, ассамблея мен қоғамдық ұйым өкілдері бар. Әрине, бұл үлкен тарихи шешім. Бұл шешімді ерекше түйсіну керек. Бұл шешімді қазақ халқының өзінің арасынан шыққан ұлына, бір туар еріне деген үлкен ризашылығы деп түсінеміз керек. Осы Маңғыстаудың ауылында өскен мен сияқты балаға армандасам да ешқашан қол жеткізем деп ойламаған бір үлкен өмірдегі белеске шығуға себепші болған бір оқиғаны айтқым келеді. Ол біздің елбасының Нұрсұлтан Әбішұлының болашақ бағдарламасы мен Ұлыбританияның Лондон қаласында білім алуы. Ол кісінің бізге жасаған жақсылығы ұшан теңіз. Сол себептен жастар атынан біз елбасының өзінің баласы іспеттес Астана қаласының ол кісінің атымен атау
бұл үлкен жақсы шешім. Еліміз бойынша мемлекеттік мекеме басшылары кең кабинеттерден бас тарта бастады. Бұдан бұлай олар бірінші қабатқа шынымен қоршалған кабинеттерде отыратын болады. Бұл бастамаға алғаш болып, елордадағы 4 бірдей аудан әкімдігі үн қосты. Алдағы жарты жылдықта барлығы бэк-офис жүйесіне көшуді жоспарлап отыр. Ал Сарыарқа ауданы бұл жаңашылдықтың тиімділігін көре бастаған. Елордадағы Сарыарқа ауданы әкімдігі мекемеден 1000 шаршы метрден аса аумақты босатып берді. Бұл жылына 32 миллион теңгені үнемдеуге мүмкіндік береді. Мамандардың айтуынша, осылай 10 жыл үнемдегені жағдайда бір балабақшаның құрылысына кететін қаржы жиналады. Ал әкім аумағы 17 шаршы метр кабинетке көшті. Әкімдік осыдан 3 ай бұрын ашықтық пен жариялықты қамтамасыз ету мақсатында фронт кеңсе жүйесін енгізген болатын. Бұрынғыша көріп отырсыздар, мына жерде кедергі жоқ. Кез келген азамат осы ауданның тұрғыны болсын, қонақтар болсын, кіруге толық мүмкіндігі бар. Бұл бірінші кезең, екінші кезеңмен енді тағы да бүгін куә болып отырсыздар. Екінші кезең мына жоғарыда отырған әкімдіктің кабинеттерін барлық орынбасарлар, аппарат басшысы барлығы төменгі қабатқа түсіп, мында әйнектің артында отыр. Фронт кеңседе халқы азаматы халактілерін тіркеу, шағын және орта бизнесті қолдау сияқты бірнеше қызмет түрі көрсетіледі. Оған қоса мұнда балалар ойнайтын шағын алаң мен кішігірім кітапхана да бар. Егер тұрғындар келген шаруасын бітіре алмаса, бірден бөлім басшыларына кіре алады. Ешқандай есік жоқ, қабырға жоқ, ешкімді күтудің қажеті жоқ. Келіп, мына жерден талонды алады да, тікелей барып өздері тапсыра береді. Ол өте жаңағыдай қуантады. Келген адамды қуантады. Ол бір сосын, басқа да жаңағы 22 қызмет көрсетіледі ғой. Сол 22 көрсетілетін қызметтердің өздерінің мысалы сұрақтары болса, кез келген адам өзінің құжаттарын келіп тапсырады. Егер сұрақтары болса, сол маманға тікелей қояды. Егер оған қанағаттанбаса, тікелей басшыларға өте алады. Бұл жұмыстар елбасының мемлекеттік қызметті оңтайландыру тапсырмасына сәйкес жасалып жатыр. Алдағы уақытта қағаз басылықтан арылып, әкімдіктердегі құрылымдық бөлімшелерді азайту міндеті де тұр. Мақсат халық пен билік арасындағы алшақтықты жою. Әкімшілікке келіп едік, балалардың неке туралы куәлігінің құжатын тапсыруға кезекте тұрмыз. Бұрынғыдай өте қатты кезек жоқ. Бәрі орынды, жаңа жүйемен жасалып жатыр. Барлық тиесілі мамандар төменгі қабатта орналасқан. Жаңа жүйеден елордадағы мектеп директорлары да қалыс қалмады. Олар да кең кабинеттерін оқушыларға беріп, өздері кіреберісте орналасқан шағын әйнекпен қоршалған орынға ауысты. Қарлығаш Қайыпбекова, Ғани Алшынбаев, хабар 24. Болашақ бағдарламасының бір топ түлектері жасаған IT бағдарлама бүгінде әлемнің 5 мемлекетіне сатылды. Атап айтқанда Ресей, Украина, Латвия, Литва, Дубайда отандық STEM академиясының жобасы негізінде кәсіпкерлерді дайындап жатыр. Бағдарламаға да елімізде де қызығушылық жоғары. Республика бойынша 100-ден аса мектепте STEM зертханалар ашылды. Оның мақсаты не? Назерке Абдрахманқызы зерттеп көрді. Инженерлік жобалау робот техникасымен 3D модельдеу. Мұның барлығын STEM ғылымы үйретеді. Әлемде кенінен танымал бұл сала елімізге де біртіндеп еніп жатыр. Қуантарлығы оқушылар физика, химия, математикадан алған білімдерін іс жүзінде іске асырып келеді. Тың жобаларды ойлап тауып, тіпті нарыққа шығаруда. Осындай зертханалардың бірі Астанадағы мектептердің бірінде ашылды. Жас өнертапқыштардың қолынан шыққан тың дүниелер бүгінде сұранысқа ие. Мәселен, мына мүгедектерге арналған қарапайым арбаны енді автоматты түрде басқаруға болады. Арнайы қондырғыны 10-шы сынып оқушысы жасаған. Жоба авторын айтуынша, әлемде оның баламасы жоқ. Человек с ограниченными возможностями. Бұл қондырғыны мүгедектердің өздері 5 минуттың ішінде ешкімнің көмегінсіз орната алады. Кейіннен арба арнайы тетікшенің көмегімен қозғала бастайды. Шет мемлекеттерде осындай автоматты басқару жүйесі бар. Бір арба кемінде 250 мың теңге тұрады. Ал бұл қондырғыны нарыққа шығарсақ небәрі 50 мың теңгеге саудаланады. Кейіннен кез келген арбаға орнатуға болады. Оқушылар ойлап тапқан тағы бір әлеуметтік жоба зағип жандарға арналған. Олар
балалар осы таяқтың көмегімен серуенде алады. Егер алдында қандайда бір кедергі болса, 1 метр бұрын датчиктер іске қосылып дабыл қағады. Бағасы небәрі 5000 теңге. Тағы бір жобаның саяхатшыларға көмегі зор. Құралдың көмегімен күннен алған энергия арқылы ұялы телефондарды қуаттауға болады. Бізде 30 диск болады. Ол 30 диск 5 вольт жинайды. Сол 5 вольт біздің телефонға зарядтауға жететін. Осы дискті алғанымыз себебі ол осы диск күнді жақсы алады, қабылдайды. Және осы мет дейміз, осы мет арқылы ол күннен энергия алып, бір-біріне тоқ беріп, жалғастырып, сол зарядтайды. Мектептерде осындай зертхана ашу үшін 12-17 миллион теңге қажет. Бұл қаражат үшді модельдеуден бастап, бағдарлама жасауға қажетті барлық жабдықтарды сатып алуға жұмсалады. Сондай STEM академиясы өзер жасаған бағдарлама негізінде ұстаздарды оқытып, олардың білімін үнемі жетілдіріп отырады. Айпақша академияның негізін 2014 жылы болашақ бағдарламасының бір топ түлектері қалады. Соның бірі Әбутәліп Мүтәлі. STEM лабораториялары бұл уникалды, ол біздің ұсынған бағдарламамыз. Осы бағдарлама бойынша қазір Қазақстан бойынша 70 мыңнан астам оқушы оқып жатыр. 500-ге жуық оқушы біздің онлайн білім беру платформасына жалғанған. Жақында ғана 5 мың оқушы қатысқан үлкен онлайн олимпиада өткіздік. Олимпиаданың нәтижесі бойынша балдар өте жақсы көрсеткіштер көрсетті. Ол көрсеткіштерді енді біз ары қарай дамытып, оларға болашақта өз өнімдерін нарыққа шығаруға мүмкіндік жасаудамыз. STEM академия тек оқыту бағдарламасын түзіп қана қоймай, тың жобаларды жасауды үйрететін оқулықты шығарды. Бүгінде ақшта арнайы платформада саудаланып жатыр. Екі ай ішінде оқулықтың 250-ден астам данасы сатылды. Ал кәсіпкерлерді оқытатын бағдарламаның бір франшизасы кемінде 1,5 миллион теңге тұрады. Болашақтықтар тек өздері табыс тауып қана қоймай, елімізде IT саласының дамуына да үлес қоспақ ниетті. Ол үшін цифрлық Қазақстан жобасы негізінде қазір STEM 2020-2023 жылдарға арналған салалық бағдарламаны әзірлеп жатыр. Бір ай бұрын тұңғыш президентке шілде айында дайын жобаны ұсынамыз деп уәде берді. Мемлекет бізді шетелге оқыту үшін теңгеге доллар сатып алды. Бізді оқытты. Ал біз мемлекеттің шығынын қайтару үшін өнім өндіріп, сол өнімді шетелге теңгемен сатып, мемлекет алдындағы қарызымызды қайтару керекпіз. Болашақтықтар ел алдындағы борышын ақтау үшін Байқоңырдан Қызыл Жұлдыз ғаламшарына зымыран ұшыратын ойында ойлап тапты. Ол Қазақстанды ғарыш айлағы арқылы әлемге танытып қана қоймай, балалардың ой өрісін дамытуға бағытталған. Жоба авторлары отандық өнімді нарыққа шығару үшін Астана Хаб платформасы негізінде инвестор іздеуде. Назерке Абдрахманқызы, Ғани Алшынбаев, Нұржан Ықыласов, Хабар 24. Жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар анықталған шара. Бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері асыға күтетін жылдың ең айтулы байқауы тұмардың биылғы жеңімпаздары кімдер? Мұны бүгін Хабар телеарнасынан біле аласыздар. Кешкі сағат 21:30-да басты арнадан ұлттық телевизиялық байқаудың толық нұсқасы көрсетілмек. Ендеше хабарды қараңыз. Түркістан облысына қарасты Кентау қаласының тұрғындары биылғы Наурызды ерекше тойлады. Кеншілер қаласындағы ұлыстың ұлы күні бір кездері Қазақ хандығының ақ ордасы болған көне Сауран қалашығында өтті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл мақсат тарих пен мәдениетті жастардың санасына сіңіру. 10-15 ғасырға тән Сауран қалашығының сақталуының сыры сол аймақтың сазында бентаниттің болуында жатыр, дейді ғалымдар. Мұндағы мейрам өз сән салтанатымен ерекшеленіп, ұлттық салт дәстүрлер айшықталды. Жұртшылыққа дастархан жайылып, концерттік бағдарлама ұсынылды. Біздің мақсатымыз елді ынтымаққа шақыру, бірлікке шақыру, және біздің осы тұрып жатқан халықтың тұрып жатқан жері бұл тарихи маңызы бар. Біздің ел үшін өте сондай қасиетті мекен болғандықтан өсіп келе жатқан болашақ біздің өскелең ұрпақ өздерінің тарихын білсін. Теміртау қаласында металлургиялық комбинаттың орталық ғимаратында сала қызметкерлері ұлыстың ұлы күнін атап өтті. Мерекелік шараға қатысқан шығармашылық ұжымдар жұмысшыларға ән мен күй тарту етті. Бұдан бөлек алаңда орналасқан киіз үйлерде түрлі тақырыптық шаралар ұйымдастырылған. Наурыз мерекесіне келген елбасының жұмыстас серіктестері оның комбинаттағы еңбек жолы туралы әңгімеледі.
осылай күшті тамаша шарадаға қатысып, әрине қазірде осы ел ордамыздың атын ауыстыруға шаралар өткізіп жатыр. Біз әрине сол астанамыздың Нұрсұлтан аты қойылсын деп оған қолдау көрсетеміз. Өйткені елбасымыздың осы тәуелсіз мемлекетіміз үшін жасаған еңбегі зор. Наурыз мерекесі Лондонда да тойланды. Мерекелік шараға келген британиялықтар ұлттық тағамдарымыздан дәм татып, қазақы салт-дәстүрмен танысты. Тұсаукесу рәсімімен киіз үйді аралап, жасау жабдықтарды көрді және фольклорлық ансамбльдің концертін тамашалады. Біріккен корольдікте Наурыз мерекесін тойлаудың ерекшеліктері туралы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлының репортажында. Жиһаздары мен бұйымдары түгенделген ұлттық киіз үйіміз Лондон орталығында. Көшпенділер тұрағын бұл жерге жергілікті компания алып келді. Басшылығының айтуынша, қазақтың киіз үйі британиялықтар арасында зор сұранысқа ие және жалға жиі алынады. Бұл олардың ұлы дала елінің мәдениетін танып білуге деген құштарлығы іспеттес. Менің ойымша, өз дәстүріңді Лондонның барша тұрғындарына көрсеткен өте маңызды. Өйткені мұнда мәдениеттің әр алуандылығы ерекше дәріптеледі. Тұсаукесер дәстүрі де британиялықтар үшін үлкен жаңалық болды. Қазақстанның Ұлыбританиядағы елшісі Ерлан Ыдырысов атана өтінішімен сәбидің тұсауын кесіп, алдағы өміріне ақ жол тіледі. Ал сахнада Атыраудан келген мұрагер фольклорлық ансамбле өнер көрсетіп жатты. Музыканттар британиялықтармен көшпенділер өркениетінің рухани мәдени энергетикасымен бөлісу үшін арнайы Лондонға ат басын бұрған. Олардың репертуарында ұлттық әндермен қатар заманауи авторлардың шығармалары да бар. Ұлттық өнерімізді осы бүкіл Наурызды тойлайтын бүкіл мұсылман халықтарының атынан, шығыс халықтарының атынан осы бір тұманды Альбионда жарқыратып, өзіміздің дәстүрімізді, мәдениетімізді көрсетіп жатырмыз. Қазақстандық шеберлердің қолөнер бұйымдары, еліміз туралы жазылған кітаптар да қонақтардың көңілін баурады. Сондай-ақ олар қазақтың ұлттық тағамдарынан ауыз тиді. Саудадан түскен қаражат Орталық Азия елдеріндегі қайырымдылық жобаларына бағытталатын болады. 10-шы жыл қатарынан өткізіліп жатқан Орталық Азиялық көктем фестиваліне Қазақстаннан бөлек Әзірбайжан, Қырғызстан, Түркменстан, Өзбекстан, Тәжікстан және Түркия елдерінің өкілдері де қатысты. Ғалымжан Қараманұлы, Бейбіт Мәдиұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Сайтама қаласында мәнерлеп сырғанаудан өткен әлем біріншілігі аясында Денис Теннің құрметіне арналған фото көрме өтті. Қазақстандық спортшының жанкерлері Денис Теннің суреттерін көріп, арнайы кітапшаға пікір қалдырды. Бұл спорт саңлағына арнап шетелде ұйымдастырылған алғашқы көрме. Мәнерлеп сырғанау Жапония тұрғындарының ең сүйікті қысқы спорт түрлерінің бірі. Сол себептен көбі Денис Тенді жақсы білет. Тіпті жергілікті жанкерлер спортшымызды талай таң қалдырған еді. Жанкерлер Денистің шоу өткен әлемнің кез келген жеріне барып, өз қолымен жасаған бұйымдарын сыйлап жүрген. Осы ретте атақты спортшының қоры шетелдегі бірінші көрмесін алғаш рет Жапонияда өткізді. Изначально наша концепция была. Біз Денис тұлғасының алуан қырлығын көрсеткіміз келді. Жұрт оны негізінен спортшы ретінде біледі. Мысалы, жеке мұрағатындағы бейнелерден оның достарына адалдығын көруге болады. Шығармашылығымен де, мәселен, Денис түсірген фотосуреттермен танысады. Жанкүйерлерінің арасында Дениспен жақсы таныс адамдар да бар. Олардың бірі спорт бағдарламаларының жүргізушісі Эри Судзуки. Денис Тенсан, Қазақстан. Мынау оның Саппородағы қысқа азия ойындары кезінде спортшымыздың есімін жариялау сәті. Ең қызығы Денистің арқасында әрі қазақ мәдениетін зерттей бастап, домбыра ойнауды үйренген. Осы күндері ол Сайтамадағы әлем біріншілігінде спортшылардың есімдерін қайта жаңғыртып жүр. Ал бос уақытында көрмеге келіп, жұртпен өз естеліктерімен бөліседі. Когда я впервые посмотрела его. Алғаш рет мұз айдынындағы өнерін көргенде қалай керемет сырғанайды деп таң қалдым. Мен оны жақсы көретінмін. Мұзда сырғанау тамаша, сондай-ақ өзге салаларда да дарынды. Жүрегі ашық, ақ көңіледі. Қазақстанда осындай фото көрме өткен білгеннен кейін көптеген жанкүйерлері оны Жапонияда да өткізгісі келген. Менің білуімше ата-анасы мен достарына бұл туралы көп сұраныс түскен. Қиындықтарға қарамастан осы шараны ұйымдастырған үшін жанкүйерлері мен Денис Тен қорына алғыс айтқым келеді.
Мәнерлеп Сырғанаудан Халқаралық Федерациясы көрме өткізу бастамасын қолдап, Жапониядағы елшілігіміз Денис Тен қорына қолғабыс еткен. Көрме өткен 4 күнде оған 35 мыңнан астам адам келді. Гүлдария Шамратова, Айгер Муразалиева, Хабар 24, Жапония. Осы уақытта қолда бар ақпараттар легі тәмәм эфирде амандықта қайта жүздескенше.